отыз күн ойын, қырық күн тойы мейрамы. Түрдей күтті түрінен кетпей мейманы. Домбыра берсең дударайлаты біздің ел. Әудемей тұғын қазақ жоқ елде дейді әлі. Бізбен бірге әзілдейміз, ән салыңыз. Айгерім, ау айгерім, Марат, ай Марат, ау. Ау әже. Ай, айналайындар ау, бұл үйдің адамдары қайда кеткен? Апамды білмейм, айгерім анда, алма жеп отыр. Қайда? Әткеншекте. Ай, біздеген таба алмайсың осылар. Ай, астапыралла. Марат, ай Марат берген. Ау. Әй, айналы үйнау, мұнауын кім? Әй, мұнау маймыл емес пе? А? Бұл қайдан жүр? Білмейм, жаңа ғана айгерім осы жерде алма жеп отырған. Әже, Марат, қайда жүрсіздер мен сіздерді? Дастархан дайындап 15 минут күтіп отырым ғой? Мұнау маймыл ма? Иә, жаңа Марат, сен осы әткеншектің үстінде алма жеп отыр деген, қарасам, маймыл жеп отыр алманы. Әй, сен маймылға айналып кеткен екен деп қорықтым ғой. Әже, қойыңызшы, ертек айтты. Мен анда шай дайында өзірім ғой. Әй, өзінде маймыл ма? Қу жіберек. Әже, обал емес пе? Одан да ес табылғанша біздің үйде жүре берсін, е? Ой, шіркін ая. Бұл не істеп жүріп біздің үйде? Мен оны қалай асырайым? Оның не жейтінде білмейміз. Маған бір сиырдың өзі бұлай жетіп жатыр, енді маймыл асырауым қалды маған. Қазығарда жетін шығар мүмкін. Марат, маймылдың ет жеген қайдан көрін? Олар ананас, банан жейді, алма жейді. Әй, тоқта, ананасты өзімде жемейім қазір. Сонда бұл қайдан келген? Бүткіл Қазақстанда жоқ маймыл. Мұна біздің ауылда қайдан жүрей? Неге Қазақстанда жоқ? Цирк пен зоопаркте бар емес пе? Оны айтпаймын. Жалпы бұлар Африка, Индияда ыстық жақта жүрмей ме? Мен бұның қайдан келгенін білем әже. Қайдан? Бұл зоопарктен қашып келген. Әй, зоопарктен қашып, мына біздің ауылға келіп, оның ішінде біздің үйді тауып алған екенде, көп сөзді қойыңдар, шығарып жіберіңдер, сен маған ана көзәйнегіме кітабында кеп бер, бар. Жоқ, әже. Әй, қайдағын шығармаңдар дедім ғой мен саған, бол, шығарып жібер. Біздің үйде алма көп қой, тым болмаса алма беріп асырайық та. Маймыл қайда? Қайда? Маймыл қайда? Марат, сен маймылды тауып ал жарай ма, мен әжеме кеттім. Маймыл қайда? Үй! Не жүрс? Маймыл іздеп жүр мәже. Маймыл? Е. Табылмады ма? Жоқ, ағаштан ағашқа секіріп жүр ау шамасы. Ай, бұл жүрде жоғын. Ай, ол да басымызға бір бәле болды ғой. Түй, әже, қоя тұрыңызшы маймылды тауып олайын. Ай! Құралайдың даусы ғой. Не болды оған? Әй. Әже. Мен не болды? Марат. Құралай бүкіл ауланы басыңа көтердің ғой. Мен ана жақтан құбыжық көрдім. Құбыжық? Е. Кішкентай ғана құбыжық алдынан жүгіріп өтті. Ой, айналайындар, ау сендерге не болған? Біреуің маймыл, біреуің құбыжық деп. Әже, шын айтам сізге. Мұна адай ғана апам ұнсырап келуге жіберген ғой осында. Ет, аулада келе жатсам, кішкентай құбыжық алдынан ду айтып жүгіріп өте шықты. Ол құбыжық емес, біз іздеп жүрген маймыл шығар. Құбыжық дейм қайдағы маймыл, Марат. Қай жерден көрдің?
ана жақтан ауладан. Ойбай, не айғай шу? Әй, кем? Кем ақ неге жылап тұрсың? Не айғайын? Құбыр жоқ көрді. Ой, мына келінің құбыр жоқ, құбыр жоқ деп. Ойбай. Сіз жаңа ұнға барып келдеп жіберу едіңіз қой. Сол кезде мұнда аулада келе жатсам алдынан. Адай ғана кішкентай құбыжық жүгіріп өтті осы. Үсті жүн-жүн. Ой, жаным, болды. Үйге барайық, е? Басыңнан күн өтіп кетті ғой деймін жаным ау. Бұл апа, неге сен мен сұрас айтып тұр, мұна адай құбыжық жүгіріп өтті деймін алдынан. Болды, сеніп тұрмын, ойын, сеніп т Сонан кейін қайтып келем. Сен аласта, адыраспан мен аласта. Ана бетін тұзды сумен жу. Бар, бар. Сөйте, жүре оқай. Болды. Мұна жерді жүгір. Үшін қарап шықтым, маймыл жоқ. Не, Құралайдың көргені құбыжық емес, маймыл сол. Құбыжық? Қандай құбыжық? Сен маймылды іздеп үйге кеткен кезде, Құралай ұмсырап келген ғой. Ауладан өтіп бара жатқан кезде алдынан маймыл жүгіріп өткен, ол оны құбыжық деп шаңғырып жіберген. Жоқ ол құбыжық емес, маймыл шығар. Сен жоқ құбыжық, қой кішкентай мынан деп жүн-жүн деп. Маймыл сол. Құралай дүйесі әбден шық бетке шығар, е? Демек, ол осында жүр ғой. Мен осы жақты іздеп көрейін. Сен бар, тапшанды қараш. Мхм. Сөйтейін, қазір. Маған қызық болып тұрған неге ол басқа емес? Біздің үйді таңдады екен, а? Ана жақты әжем. Әжеге не болды? Әже емес, ана жақта маймыл. Қайда маймыл? Бұл тапшанда әже мен маймыл шай ішіп отыр. Әже мен маймыл шай ішіп отыр? Көш, әже. Иә. Жүрш. Маймылға шай бетіп отыр. Әй, неге қарайсың маған? Қарның ашты ма? Құрт жүйсің ба? Сенің ауылында құрт жасамайтын шығар. Бұл құртты мен өзім жасадым. О, бейбақ, үндемейсің, ә? Сен қайдан жүрсің өз? Ең қайда? Алма жейсің, мә? Алма. Жоғалды кәмпит жейсің, мә? Бұл кәмпитті мен... Тойдан әкелдім. 90-ға келген апаның тойы. Соғысың жасын берсін деп. Мә. Ұста. Оп. Ойбай. Ойбай. Бәлесін қарай көргінің. Құтыр өтіп жеуін. Әже, не істей отырсыз? Қонақ пен әңбелесіп отырым. Әже, бұл қонағымыз маймыл ғой. Құлынымай, бұл да Алланың жаратқаны, күтпеген жерден келген қонақ. Әй, жаңа сонда маймылды көргеніңізде қорққан жоқсыз ба? Әй, неге қорқап? Қасқыр емес қой бұл қорқатын. Әй, айтпақшы, балларау, ана Айдана кемпір немересін қырқынан шығарып жатыр еді. Оларға барып білейінші мен, ағана шақырған. Ойбай, отырып шайларың үшіндір, ұлтысы мәді, Алла! Әжем, не қызы де? Ой! На, маймыл әбден қолға үйренген екен, е? Я, әжем айтқандай, ақылды екен өз, е? Айтпақ, шұпарта тем келемді өт, көрінбейді ой. Қазір келіп қалатын шығар? Менде бір ой бар. Жақын отыршы. Айта өрсеш.
жұпарт әте, бұл маймыл емес, бұл қанат қой. А, қанат па? Айтпайды екен қанаттан. Әй, жүгермек, апаңмен ойнағың келіп отыр ма? Жұпарт әте, енді Дарвиннің теориясы бойынша маймылда адам еткен ол еңбек. Демек, еңбек етпейтін, жұмыс істемейтін жалқау адам керісінше маймылға айналады. Қанат ағам сол жұмыссыз жүріп, үйде жата беріп, маймылға айналып кетті. Ой, ой, онда сен неге маймыл болмай отырсың? Адам бол. А, мен енді Қанат ағамның жұмыссыз жүргеніне бір жыл болды, маған не бәрі жартақ жыл болды. Апаңды жынды қылып отырсың, ә? Жұпарт әте, біз ертең Алматыға барамыз, сол жақта бір мықты профессор кісі бар дейді. Сол кісіге Қанатты көрсетеміз. Болмайды бұлай. Профессорға апарсаңдар да, сен қалады екен ғой профессорларың. Әй, Мараттан, бір миға кіретін әңгіме айтсаңдаршы. Одан да шындарыңды айтыңдаршы, қайдан келген маймыл бұл, а? Маған қызық болып тұр. Біреуге күлкі, біреуге қайғы. Қанат аға осылай маймылға айналып кетеді деп кім ойлаған, е? Қанат аға, не жейсіз, банан жейсіз бе? Мен сізге анда жуынатын су дайындап қойдым. Түстен кейін барып сізге банан әкеп беремін, жарай ма? Ойбай, сонда шынымен де адам жұмыс істемесе маймылға айналып кете ма? Сен қалған сияқты, е? Банан жейсіз бе деген кезде Жұпарт әтенің түрін көрдің бе? Күлгім келіп өзімді әрең ұстап тұрмын. Сәл болмағанда күліп қоятын едім ғой. Қазақтың даңқы, қазақтың салты әдемі. Бұл қызық болды ау. Не болды? Маймылды айтамын да? Басқа үйге бармай, біздің үйге келіп алған. Ей, маймылды жақсы жерді біледі ғой. Әй, ол да бір Құдайдың жаратқан жануары ғой. Ат арбадан құтылмас, түйе жүктен құтылмас дегендей, ол да өзінің орнын табар. Әже, осы сіз қанша мақал білесіз? Жарылмай. Санап жүр дейсің бе мені? Осы қол босаған кезде бір отырып жазып алмасам бәрін? Жазып ала алмайсың. Неге? Менің ойыма бәрі бірден келе қояды дейсің бе? Керек мақал кезінде ойыма оралып. Сізге осы мақалдардың барлығын кім айтып берді? Қалай жаттадыңыз? Шешем марқұм өте зерек адам болатын. Мақал мәтелдерді көп білетін. Сол кісіден үйрендім. Сіздің апаңыз қандай кісі болды? Ой, құдай ма, қандай кісі болушы? Сен сияқты, мен сияқты келіншек бол. Мамандығы қандай еді? Құдай ма, ол кезде қандай мамандық? Үйде отырып бала табу. Солай деңіз. Әже, қанша бауырыңыз бар? Анам 10 құрсақ көтерген адам, 8 ұл, 2 қыз. Соның кенжесі болатынмын. Еркесі болдым десеңізші. Ай, ол кезде қандай еркелік. Бірақ әкем мені жақсы көрген екен. Ол кезде мына Өзбекстаннан сәудегерлер келеді. Солардан әдемі-әдемі моншақтар, тақиялар әдемі, жаңағы кәмпит-сәмпит бәрін маған әкеп беретін. Қызық болды десеңізші. Әже, сонда маймылдың иесі табылмаса, біздің үйде қала бере ме? Өй, неге табылмайды? Табылады, мал-мал сақты табады деген. Қашып кеткеніне қарағанда, бұрынғы жер ұнамаған сияқты, әже. Бәлкім, иесі ұрған болар, содан қашып кеткен шығар. Жоға, бұлай маймылға қарасам, күтімі дұрыс болған сияқты. Әже, мен ғаламторға хабарландыру жазайын. Ол да көмектесіп қалар. Жазсаң, жазып жібер жазатын жеріңе, жаңақ торыңа. Жарайды онда, мен кеттім, әже. Әй, мұна қанат, шынымен маймылға айналып кетті ме екен? Әлде мені, олар алдап отыр ма? Бірақ қазір неше түрлі ойға кірмейтін дүниелер болып жатыр ғой. Айналуы мүмкін оның. Жұпарт әте, қалыңыз қалай? Астағфиралла! Ойбай, сен адамға айналып кеттің бе қайтада? Маймыл емес пе едің? Жұпарт әте, сізге не болған? Шайтан көргенде қорықтыңыз ғой. Адамға айналып кеттің бе дегенді қалай түсінуге болады? Сен маймыл болған жоқсың бе ешқашан? Жұпарт
Әлде қайдағы маймыл? Мен ғой қанат, танымай тұрсыз ба? Бұлар мен алдап соққан екен ғой. Менің аңқаулығым пайдаланып, көрсетемін мен сендерге. Не дейсіз? Жай, қанатжан, біздің үйге барып көмектесіп жіберші айналайын. Не үшін? Бала жұмыста ғой, білесің. Құралай үйді жинап жатыр еді, ана диванды жылжыта алмайды жалғыз өзі. Жарайды, жарайды, көмектесейін. Жүте ғой, айналайын. Қазір мен артыңнан барам, мында бір шаруам бар. Мені алдамақшы болған екенсіңдер ғой. Мені ақымақ көріп отыр екенсіңдер ғой, мен сендерге көрсетем кім кімді алдағанды. Тұра тұрыңдар. Сәлем. Кешеміз жұмарда мені қанат майлық айналып кетті деп алдадық. Сендім. Амансың ба жұпар? Қанатжанның маймылға айналған қиын болған екен. Енді бір жағынан өмір ғой. Тағдырға қарсы келе алмайды ешкім. Иә, солай болды енді. Осы маймылдар, маймылдар деппін ғой, қанат бұлай сөйлегенде түсіне ме екен? Әрине түсінеді. Тек сөйлей алмайды, енді маймылдар сөйлемейді ғой, өзің білесің. Иә, олар сөйлемейді ғой. Оларға ақша керек емес шығар. Ақша керек емес қой, әрине керек емес шығар. Не қылсын ақшаны? Қарны тойса болды. Иә. Мен мынаны ойлап тұрмын. Анау қанаттың алған несиесін. Не істейді екен? Маймыл төлей алмайды ғой. Қызықсың, жұпар. Енді маймыл несие төлемейді ғой. Яғни қанаттың барлық несиелері алған кешіріледі. Онда жақсы болды ғой мына ғой. Мен өткен аптада қанаттан бір 50 мың теңге қарыз қалған едім. Қайтармайтын болдым. 50 мың теңге? Иә. Қанаттан? Иә. Ақшаны қайдан алып жүр? Жұпар тәте, сіз онда былай істеңіз. Мен қанаттың інісімін ғой. Иә. Сіз қарызыңызды маған бере салыңыз қанаттың ақшасын. Иә. Иә. Маратжан. Мен ақшаны кімнен алдым? Қанаттан алдым, иә? Иә. Енді ақшаны қанатқа қайтаруым керек. Шұпаржан. Иә. Ал маймылға ақшаны қажеті жоқ. Сондықтан мен қарызымды қайтармаймын. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ай, шұпар. Мынау шынымен сеніп жүрем. Қазақтың даңқы, қазақтың салты әдемі. Маймылды не істейміз? Оу! Әже? Сен екеуің әлі отырсыңдар ма? Әже? Оу! Сіз Сәрсенбай атаның үйіне кетіп едіңіз бі? Кетсем келдім ғой. Қаладан баласы келген екен, шай іштеп шақырып еді ғой. Ух, ойбай. Біз сол маймылдан мелеп отырмыз. Я, әже, маймылға ат қойсақ қайтеді? Ат дейді, маймылға ат қоя ма не? Әрине, ақ төстеп қойсақ қалай? Ой, ол етке қойылатын ат қой. Одан да Изабелла деп қойық, әдемі естіледі ғой. Изабелла? Я? Айналай-най. Мына тілімізді сындырмай, түсінікті бір ат қояйықшы. Ай, ол маймыл бізге күтпеген жерден қонақ боп келіп қалды ғой. Құттаяқ қояйық атын. Әже, ең алдымен ұрғашымай еркек па, соны тексеріп алмаймыз ба? Ой қайдағын шығарып, ұрғашымай мұл. Одан да ортақ ат табайық. Ерге де, ұрғашыға да ортақ. Иә. Шетелдің атын қойсақ, мысал Джеки Чан. Джеки Чан? Иә. Оның киноларының бәрінде ағаштан ағашқа, ғимараттан ғимаратқа секіріп жүреді ғой. Джеки Чан? Әй, қанатжан, ұят болар. Ол әлемге әйгілі әлгі әртіс бала емес пе айтып отыр? Иә. Қой, ұят болады, ұят болады. Әже, одан да Жанат деп қояйық. Жанат деген есім ортақ ат емес пе? Иә. Ерге де, ұрғашыға да келеді. Дұрыс айтасың, Жанат. Жанат, жалпы ат қойғанда балаға қазақ үлкен мән берген оған. Мысалы ақсүйек әулеттер молда шақыртып, дастархан жайып, Құран кітабын аштырып қойған баласына атты. Айтпақшы, баяғыда мен бір журнал оқыдым, журналда мақала оқыдым да. Біреулер баласына тошка, портфель деген ат қойған екен. Сонда, ана,
бала ертең қызбен танысқанда менің атым Тошка деп тұрса. Сондықтан үлкен мән беру керек оған. Әже, маймылын жоғалтып алған иесі іздеп жүрген шығар. Маймылды суретке түсіріп, тауып алғанымызды, мекен жайымызды толық жазып, мектепке, көшелерге, мәдениет үйінің алдына іліп қояй хабарландыруды. Сол кісілер іздеп жүрген болса, хабарландыруды оқып, біздің үйімізге келер. Дұрыс айтасың, дұрыс айтасың, іздеп жүрген шығар олар. Иә. Әже, онда мен Жанат суретке түсіріп, көшеге хабарландыру іліп келейін. Иә. Тез-тез жасаң. Ал мен ғаламторды тексеріп келейін, әже, иә? Жарайды, жарайды. Әй. Үйреніп қалған жануарың ол қиын болады, іздесе іздеп жүрген шығар. Қазақтың даңқы, қазақтың салты әдемі. Құдайдың күні сық кетті ғой. Оу, жұпар мысың? Әй, жұпар, бер келші, бер кел. Жанымай. Келе ғой, жұпар жан. Өрлет. Кел. Мен шақырдыңыз ба, апа? Бірден айтайын деп едім саған. Айтыңыз, құлағым сізде. Әлгі қанат. Қай қанат анау? Маймылға айналып кеткен қанатыңыз адам болды ма? Жоқ. Әй, жұпар. Ол сенің көрген маймылың қанат емес. Біз сені алдадық. Жай, қалжың болсын деп, әзіл болсын деп, иә. Ана, жомартты білесің ғой, сені көрсе, ой бірамай, әзіл қалжыңы тасып тұрады ғой тұра. Иә. Қызық керек болған екен ғой сіздерге, апа. Қойын, ренжіме, ренжіме енді. Жұпар жанау, қанат жаңа ғана келді үйде. Ана, қарызыңды апарып бере ғой. Қандай қарыз? Ой баяу. Әне өкінгі алған 50 мүн ақшан айтам. Қандай 50 мүн? Мен ешкіме қарыз емес бұл апа, не айтып отырсыз? Қоя қайдағын айтпай. Сен әне өкін айтып қой, алғы қанаттан алған 50 мүн айтып отырмын. Қойыңыз ешкімен 50 мүн алған жоқ, мен ешкімге қарыз емес бұл апа. Әй, жұпар, сен не мені келеке түйін деп тұрсың ба? Айнал, айнал, бағана өзің айттың ғой, мен қанаттан 50 мүн ақша алдым. Соны қайтарып беруім керек дедің. Өзің айттың қой. Мен сөйтіп айттым ба? Е. Ой, ой, апа. Өй, күлкеме сол. Оқанда 50 мүн, ай, не болды, ай, ай. Ой, апа, ашуланасыз ба кісі. Мен де сіздерді алдадым. Мен қанатқа қарыз емеспін 50 мүн. Алдында мені қанат маймылға айналып кетті деп айтқан кездеріңізде. Содан шық ба жат қанатты көріп қалдым ғой. Сол кезде білдім мен маймыл емес екен. Содан кейін ойладым, мен де бұл кісілерді қатырайын дедім. Сіздер өздеріңізді ақылдымын деп жүрсіздер ғой, ал мен сіздерден мазып кеттім. Тоқта, тоқта, сонда сен не қанатқа 50 мың қарыз емессің бе? Қарыз емессің, ешқандай да. Біреуге ор қазба дейді апа, өзің түсесің деген бірін, ұлыңызға айтып барыңыз. Саған сеніп жүрген мына біз ақмақ. Бар ғой, бар. Ал жақсы апа. Үйтіп екінші мәрте алдамаңыздар мені. Әй, бар шай. Қабаттылығына, иә. Ол 50 мыңды алып мен. Ай, құдай ау. Жақсы бір дүние ала қояйын деп. Ай, мына жағдай қызық болды ба? Нені айтасың? Ана, маймылды айтамын. Ауылда не көп, үй көп. Олардың ешқайсына кірмей, сендерің үйге келгенін айтамын да. Енді маймылда біледі ғой, қайда бару керек екен. Қайдың қонақ жай екен. Оп-мой, оп-мой. Сонда біз қонақ күте алмайды екенбіз ғой, ә? Ту, жұпар. Онда неге сенің үйіңе бармады енді? Менде кінә жоқ, өзің көріп тұрсың. Айгүл, әлде қандай болды? Әйтеуір маған тиіспесең, ішің кебеді ғой сен. Әйтеуір тиіп қал.
Не болды сонша? Қалжың ғой. Әзілдеуге де болмай ма? Енді әзілдің де орны бар ғой. Жарайды мейлі. Ана маймылдарың не жейді? Енді не жегенде негізінен жеміс жидек. Алма, банан, ананас. Өңшең удай қымбат жемістерді жейді екен ғой. Базарда білесің ғой, бағасы қандай екен олардың? Ештеңе етпес енді. Бұл да уақытша ғой, кейін көріп жатармыз. Иә, уақытша ғой деші. Ал уақытша болмаса ше? Иесі табылмаса, а мүмкін иесі оны әдейілеп тастап кеткен шығар сендердің үйге. Қазір жаз, ештеңе етпейді. Ал қыста не істейсіңдер? Ол шөп жемейді. Үйде ұстайсыңдар ма сонда? Ту, жұпар, қойшы сенде. Жауды жақындатып, итті тақымдатып жібердің ғой. Қыз қайда, біз қайда? Әй, жұпар, сен жайдан жай бірдеңе айтпайсың. Нені меңзеп отырсың? Мен ғой сендердің жағдайларыңды ойлап жүретінде ме? Маған қайта рахмет айту керек сендерге. Ана маймылды айтам да, өз тамағын өзі тапсын деймін да. Қалай сонда? Қалай сонда? Маймылды аласың, сөйтесінде орталықтағы мәдениет үйінің алдына барып тұрасың. Не үшін? Қалай не үшін? Жаңағы маймыл мен мәдениет үйінің алдында тұрған кезде ауылдың адамдар күнде маймыл көріп жүрген жоқ қой. Біреу болмасам, біреу маймыл мен суретке түссем болам екен дейді ғой. Сол кез айтасың, бұл тегін емес, ақылы, 50 теңгеден төлеңіздерді түсе беріңіздер десе. Егер ұялып жатсам, мен ақ барып тұра беремін. Қолым бос қой, үйде келін бар. 50-ді 50 қып, қалдай қып бөліп аламыз. Ту, жұпар! Жарайды, 60-та 40. Ту, жұпар, тоқташ енді. Сен қай... Мақыл, 30. Сонда мен не, қаладағы сырықтағы секілді маймыл мен маймыл болуым керек па? Жұпар, сен не айтып тұрсың? Сен сөзім жоқ саған. Қош! Үйіне барсшы. Маймыл мен маймыл бол деп. Ей, мынау. Есі дұрыс па? Оған жақсылық ойлап отырсам, жынданған емес. Сен қош болсаң қош. Тегін тұрған ақшаны алғысы келмейді. Қызық ей адам. Амансыздар ма апа? Қалдарыңыз қалай? Аман есесіздер ма? Шүкір, шүкір, қош келдің. Ә, рахмет. Қайдан жүрген баласың? Мен апа, цирк әртісімін. Алматыдан осында арнайы бір топ адам болып келіп, мәдениет үйінде балаларға арнап қойылым қояйын деп келген жайымыз бар еді. Осы Зефир деген маймылымды жоғалтып алып, мәдениет үйінің алдында ілініп тұрған хабарландыруды көріп, бірден сіздердің үйлеріңізге келдім. Дұрыс, дұрыс. Бұл қызық болды. Аты кім дедің жаңа? Зефир апа. Зефир. Саған Зефир шығар, бізге Жанат деп ат қойып алдық. Білмейміз ғой енді. Өзі біздің үйге келді, қонақ болып, құтты қонақ деп. Біз қарсы алып, бұл сенің маймылыңды тамақтандырып, ренжіткен жоқпыз. Бұл да жақсы адамды білген ғой апа, өзіңізге арнай кеп сәлем беріп кетейін деген шығар. Айналайын, басқа тағы қандай жануарлармен келдіңдер біздің ауылға? Піл жоқ шығар айтуыра. Жоқ апа, піл жоқ қой. Бұндай кішігірім ауылдарға аз топпен келеміз. Жалпы осы маймылдан басқа бізде кептерлер бар, жыландар мен иттер бар. Ойбай, жылан дейді. Өзің қандай жануармен өнер көрсетесің? Мен осы Зефирмен бірге өнер көрсетемін апа. Жаныма жақыны осы. Балам сияқты болып кеткен ғой. Сен оны айтасың, балам ау. Осы аз уақыттың ішінде біз бауыр басып қалдық қадым бұлай. Иә. Сағынатын боламыз. Иә. Сіздерге рахмет. Зефирімді ренжітпей, осылай бағып, қағып, әкеліп, балаларыңыздай қарап, күтіп бергендеріңізге. Ал апа, рұқсат берсеңіз, біз жүрейік енді. Рахмет сізге. Құдай қаласа, тағы да келіп жатсақ, өзіңізге келіп соғармыз. Енді мынау кешке болатын қойылымға арнайы өзіңізге шақыру қағазы. Ой, ой, айналайын, рахмет, рахмет. Кешке Құдай қаласа, келіңіздер. Балалар барады ғой енді. Рахмет. Аман жүріңдер, өнерлерің үстем болсын. Әумин, рахмет апа. Сол сахнаның төрінен, цирктің төрінен көрініп жүре беріңдер. Рахмет апа, ал апа, біз жүрейік онда. Зефиржан, жүрейік енді. Иә, айналайын ау, жолдарың болсын, анау сахнаның төрінен, әумин, рахмет. Цирктің төрінен жарқырап көріне беріңдер. Мен ана естелікке, ана Зефиржан мен түрткі түссім бір. Жақсы, түсіп алыңыз апа. Карточкіге.
Келіңіз, түсіп алыңыз. Кел, ай, Зефиржан. Қазақтың аңқы, қазақтың салты әдемі. Әй, жаңағы бала серкте істейім дейді. Бірақ, әнді әдем айтады екен, даусы да жақсы екен, а? Иә, жақсы айтады екен, а? Жанат қазір не істеп жатыр екен? Бізді сағынам екен. Әй, көзі бозарып, темір тордың ішінде отырған шығар. Олар торда ұстайды ғой. Темір торда дейсіз бе? Обал болды-ау. Хабарландыруды ілмеу керек еді. Сонда қазір темір торда емес, қасымызда отыратын еді. Ой, қайдағын айтады. Серк оның өз үйі ғой? Иә. Оған сол жер қолайлы. Өз иесін тапқан дұрыс болды. Бірақ аз уақыттың ішінде бауыр басып қалдық, ә? Өз ақылды екен. Ойбай, о не дегенің? Ана жолы естеріңде ме? Ақтөс үш күн жоғалып кеткенде қандай болдық? Оңай емес. Әже, ананы қараңыз. Жанат қой. Жанат қой ана.
Ой, айналайын, ай. Ойбай, айналайын деппін ғой. Ай, жарықтыға, ай. Мынаң қара. Тауып келіп бай. Қалайсың, әгерім? Жақсы өзің. Не ғой, Марат үйде ме? Я, үйде. Не болды? Іштеңе жай. Біздің үйде ет бітіп қалып еді. Атам үйде жоқ. Күйеуім болса қой сой алмайды ғой, білесің. Сол Марат біздің үйге келіп қой сойып берсінші, өтініш. Айтпесе қаз бар ғой, апама барып. Ет бітіп қалып десем, ұрсат. Жарайды, жақсы, Маратқа айтайын онда. Жақсы болды ғой. Айтпақшы Құралай. Маған шек қарын ашуды үйретші. Жарайды, үйретем әрине. Қойдың шек қарын ашудан асқан оңайыс жоқ қой. Мен тіпті бар ғой, сиырдың шек қарында ашы елім. Қойш. Сен қазір онда бұлай істем. Сен Маратпен бірге біздің үйге кел, сол кезде үйретеме бәрін. Сосын мен бір рет жұпартатеден естігем, сен қой сойылады деп, сол рас па? Я, рас. Кезінде атам үйреткен маған. Сен шынымен де қой сойыласың ба сонда? Я. Онда неге өзің соймайсың? Ой, ерім енді. Әйел адамға қой бауыздауға болмайды ғой. Оның үстіне мен қойға жаным ашиды. Кейде бар ғой, жылап жіберем тіпті аяғымнан. Жаным ашиды, жаным ашиды дейді да, өзі ет жейді. Әйгерім. Е, жарайды, қалжың ғой, қалжың. Сен одан да көп сөйлемей, Марат дертіп біздікіне кел, мен қой саятын нәрселерді дайындай берейін, жүрей ма? Жарайды. Марат. Ә? Жүрш, Құралайға қой сөйтпеш. Неге мен сойуым керек? Себебі Құралайдың үйінде қой соятын адам жоқ. Жұпарт әте. Менің Құралай келінім қой сой алады деп мақтанушы еді. Өзі сойсын. Құралай қой сой ала ма не? Жұпарт әте жай әзілдеп айта салған шығар. Сонымен соясың ба жоқ па? Жоқ, неге мен сойуым керек? Марат, үйде ылғи сен сойушы едің ғой. Әттең атам жоқ. Барып үндемей өзі ақ сойып беруші еді. Сонымен қатар Құралай маған шек қарын ашуды үйретемін деп. Мен ет жемеймін. Ойбай, ет жемеймін несі? Кәуапты кім жақсы көреді онда, мен бе? Енді ол кәуап қой. Енді ол да еттен жасалады ғой, айналайын. Жарайды, менде бір ой бар. Мен қойды сойайын, ал сен шек қарнын тазала. Сөйтіп кешке жақсылап тұрып бір кәуап жасап жекші. Өткенде қораларында қойларын көрдім, семіз екен. Соның біреуін алып сойып, кәуап жасасақ, дәмді болатын сияқты. Солай сияқты. Бірақ Құралайға ұрыспайын бекен жұпарт әте? Жоқ, ұрса қоймас. Жүр, қойларын сойып берем. Соясы ғой? Сойып берем. Кәуап жейміз. Әй, келін жан. Қайдан келе жатсың? Науми. Мына етті жұпар беріп жіберді ме? Жоға, апа, Құралайлардың еттер ғой, тоңасқыштарына сыймай қалған, өздерінікі де қоя тұрын дұрыс деп беріп жіберді. Бәсе, жұпар қайдан маған ет беріп жіберді деймін. Апа, жұпар тәте үйінде жоқ, бұл Құралайдың беріп жіберген. Құралай ма? Ай, пысық Құралай ә деген мен. Бір қойдың етін тоңасқыштарына сыйғыз алмаса, соғым сойса, жылқының еті болса, не істейді? Апа, жылқының еті болса, бүкіл ауылдың тоңасқыштарына салатыңыз ғой. Қой, ай, апам айтып отыратын еді. Кезінде соғым сойғанда, осы ірітпей, шірітпей, етті сасытпай сақтайды екен. Қысы жазы. Сонда қалай сақтайды? Тыңда, ол кезде тоңасқыш жоқ қой. Мынау пештің ішіне сақтайды екен. Бірінші етті жақсылап тұздайды. Сосын аузына ауа кірмейтіндей қапқа салып, мықтап аузын буат, сүйтеттіп пешке тастай салады. Қалай пешке? Ол ет сосын жеуге жарай ма екен? Жарағанда қандай? Еш бұзылмайды екен. Білесің бе, анау пештің мұржасынан ауа кіріп тұрады ғой. Содан ет бұзылмайды екен. Апа, сонда пештің іші суық болғаны ғой, а? Апа, қой сойудың қандай құпиялары бар осы? Құдай ау. Қайда құпия? Ет сойуда бір жаңалық болып па? Өзім бала кезімде әке шешем қой сойғанда қарап тұратынмын. Бірінші бауыздайды. Сосын басын жақсылап ұйытады, етін бұзады, жақсылап жаймалап тұздайды. Бұл бар болған. Апа, осының бәрін Маратқа үйрету керек.
Әй, аузың салпиын мұй апарана. Доңыз қашаса, бұзылып көтер кен. Ой, ауыр екен.